Хабарымызды жалғастырамыз. Қасым Жомарт Тоқаев кітап оқудың маңызды әрі пайдалы екенін әлеуметтік желілерде тағы бір мәрте еске салды. Мемлекет басшысы бос уақытта оқу үшін 30 кітаптың тізімін жариялады. Бұл бастаманы павлодарлықтар толығымен қолдап отыр. Біздің жерлестеріміз ұсынылған кітаптың біразын оқып алған мәселелермен бөлісті. Қоғам қайраткер Александр Рюмкин, жоғарғы оқу орнының ректоры Мейрам Бегентаев және филология ғылымдарының кандидаты Айман Зинулина оқыған кітаптары туралы әсермен бөліскен хабар эфирге жол тартты. Ел президенті ұсынып отырған кітаптар арасында Клаус Швабтың 4-ші индустриялық революция атты туындысы бар. Там говорится об инновационном развитии. Ол жерде инновациялық даму жай айтыла, цифрландыру дәуіріне қарамастан, біз адамдар арасындағы қарым-қатынасты сақтауымыз керек. Сонымен қатар рухани, адамгершілік, интеллектуалды бай адам болу керек. Әрине, Абайдың кітаптары туралы да айта кету керек. Президент бұл кітаптарды барлық жастағы адамдарға оқуды ұсынып отыр. Жеке мен үшін негізінен оқуды ұнататын адам үшін президенттің ремаркты да атап өткені маңызды болды. Себебі бұл кітаптар біздің рухани идеологиямызды қалыптастырады. Потому что это те книги, которые формируют наше понимание, нашу духовную идеологию. Мемлекет басшысы оқуға кеңес берген кітаптар тізімінде әлемдік бестселлерлер. Сондай-ақ қазақстандық және ресейлік авторлардың еңбектері бар. Айтып өтейік, мемлекет басшысы ұсынып отырған оқулықтар бойынша пікірлерді жұмыс күндері Ертіс арнасының бірінші студия бағдарламасынан кейін тамашалай аласыздар. Гауһар Муса, Ринат Абдулкаимов, Юрий Белевский, Ертіс ақпарат.